Қостанайда таза Қазақстан экологиялық акциясы жалғасын тауып жатыр. Жалпы ұлттық науқанға бұл жолы университет оқытушылары мен Аманат партиясы облысы филиал қызметкерлері қатысты. Таза бейсенбі экологиялық іс-шарасы апта сайын ұйымдастырылып келеді. Бұл жолы Тобыл жағасына 70-ке жуық адам жиналды. Жалпы ұлттық науқанға Аманат партиясы облыстық филиал қызметкерлері мен Ахмет Байтұрсынұлы атындағы өңірлік университет ұжымы атсалысты. Есімі елге белгілі ғалымдар мен оқытушылар жағажай аумағын қоқыстан тазартып, абаттандыру жұмыстарын жүргізді. 5 тонна қоқыс шығарылды. Ауқымды акцияны енді басқа да іргелі оқу орындары жалғастырады. Осы таза Қазақстан акциясын өзіміздің білім беру ұйымының жаңағы аймақтарынан бастағанбыз. Енді қазір ол жерлерде күнделікті біз тазалықты ұстап отырамыз. Өңірлік университет, яғни біз үлкен университет болып табыламыз. Сондықтан да біздің әрбір қызметкеріміз, әрбір профессор оқытушы құрамы осы Қостанайға, жалпы Қостанай қаласына өздерінің қандай да болса бір өзінің көмегін тигізуге тырысады.